Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve bihi yestaînus salatu vesselamü ala resulih kerim ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm hürmetli cuma vaazı bağdarlamasının turaqtı körülmendere. Barşamızğa bugünkü kasiyetli cuma mübarek bolğay. Allah Taala dualarımız ben jasağan qulsuluqlarımızdı kasiyetli cumanın hürmeti üçün kabul etkey. Biz vağız nasihatımızdı bugünkü Müslümanlar kanday bolu gerek degen taqırıpta örüptetin bolamız. Rastayının ızgılık ben zetlikke tərbiyelengen adam öskende birimdi, qayrımdı, imandı janğayın aladı. İmandı adam özünün ösken ortasımen otbasına jalpı qoğamğa köbirek paydasın şarapatın tegizet. Bir de Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den bir kişi gelip o Allah'ın elçisi en jaksı adam kim deyip soraydı. Sonda Allah elçisi en jaksı adam koğamga elge paydası tegen pende deyip cevap bergen. Demek hazır bizden koğamga öz isimden maytalman mamanı bola bilgen imandı жанашыр дәстүрлі құндылықтарды құрметтейтін парасатты мұсылмандарға жетті. Білім мен көркем мінезді, ар мен ұятты өз бойына ұялатқан адам елдің көсегесін көгерте біледі. Біз жастарымызды осыған тәрбиелеуіміз керек. Мектеп мұғалімі балаға сабақ берумен қатар оны ізгілікке баулса, ата-ана ұлы мен қызының тәрбиесін жеті қадағаласа, дін қызметкерлері көркем уағыздар мен имандылыққа үйірсе, қарияларымыз мен зиялы ағаларымыз тәлімін айтса, бала көргені мен естігенін қайталамай ма? Сондықтан ізгі ғұламалар адамды тәрбиелегін келсе, әуелі өзіңді тәрбиеле деген. Дінді ұстану қоғамнан оқшаулану деген сөз емес. Мұсылман адам мемлекеттің дамуына белсенді үлес қосып, бейне бір Қазақстан атты алып ғимараттың бір кірпіші болып қалануы қажет. Алаштың ардақты ұлдарының бірі Ахаң Ахмет Байтұрсынұлы бір өлеңінде «Не пайда өнеріңмен біліміңнен тисті жерлеріне сарп ұрмаған» дейді. Яғни Ахаң айтқандай, әрбір азамат өзінің саласы бойынша елдің өркендеуіне үлес қосса, болашағымыз баянды болмақ. Егер сіз бен біздің өз отбасымыздан бастап, көрші қолаң ағайын туыстарға, жалпы жұртқа дейін шарапатымыз, қайырымыз тимесе, Ахаң айтқандай, ондай білім мен өнерден пайда жоқ екен. Жақсылыққа жақсылық жасау мұсылманның міндеті. Мемлекеттің қамқорлығымен оқып-тоқып, белгілі дәрежеге жетіп, қызметке орналасқан соң, осы игіліктің баршасын елді өркендету жолында жұмсауымыз керек. Өйткені Алла Тағала Құранда Әл-Имран сүресінде былай дейді: «Жақсы көрген нәрселеріңді, мысалы, дүние мүлік, күш-қуат, ақыл, білім, тағы басқа, Алла жолында жұмсамайынша шынайы түрде жақсылыққа қол жеткізе алмайсыңдар» дейді. Еліміздің кейбір жомарт жігіттері өзінің туып өскен ауылына балабақша, мешіт, көпір, жол, спорт кешенін тағы басқан салып беріп, халықтың ықыласына бөленуде. Әрбір азамат елдің игілігі үшін осылайша қолдан келгенше көмегін көрсететін болса, біздің қоғамда әлеуметтік мәселелер өздігінен шешілер еді. Алла Тағаланың бір адамның ризығы мен
нығметін өзге кісілерден артық не кем беріп қоюында үлкен хикмет жатыр. Демек, байдың малында мұқтаждың хақысы бар деген сөз. Дәулетті кісі Алланың берген нығметін оның разылығы жолында садақа етсе, қоғамда материалдық теңсіздік жойылар еді. Қоғамға пайдалы мұсылман болу отбасыға, туған туыстарға, көршілерге қамқорлық жасаудан басталады. Расында мұсылмандықты мұрат еткен кешегі алаш қайраткерлерінің ел ішіндегі сауатсыздық пен аянбай күресіп, ағартушылық пен айналысуы өткен ғасырдың өлмес өнегесі. Естен кетпес ерлігі деп айтар едім. Алла жолындағы күрес дегеніміз осы болса керек. Олар білімсіздің күні қараң екенін жете түсінді. Өздері бір емес бір неше саланы меңгерді. Бір неше пәндерді игерді. Олардың білім жолындағы жігеріне, халықты сауаттандыруда алған бетінен қайтпайтын қайсарлығына, ауыр сынақтарға төтеп берген тамандылығына таң қалмау мүмкін емес. Қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болуды арманлаған кешегі 20 жастағы Сұлтан Махмұт Торайғыров секілді азаматтар қандай еді? Ал біздің қазіргі кейбір жастарымыз өкінішке қарай күн болу былай тұрсын, кім болуды ойлап көрді ме екен деген сауал кейде әр қайсымыздың жанымызға туындайды. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи вассалам дүниелік істермен бірге ахирет үшін амал етіп, дін ұстануды қатар алып жүру қажеттігі жайлы айтқан. Сендердің жақсыларың дүниесін ахиретке, ахиретін дүниеге тастап қойғандарың емес, бәлкім екі дүниенің арбасын бірдей ұстағандарың шын мәнінде дүние ахиретке жетелейді деген. Бейнелеп айтсақ, жолаушы адам жолға ең қажетті азық пен затты өзімен бірге алып шығады. Сол секілді, мұсылман адам ақтық сапарға шығар алдында қажетінен тыс байлықтан бұрын сабап жинайды. Алайда, мұсылман адам материалдық тұрғыдан да мықты болу керек. Туысқанға көмектесу, мұқтажға қайырымдылық жасау, отбасын асырау, баланы оқыту секілді нәрселер қаржыны қажет етеді. Бай адамның мұсылман әрі иманды болғаны қайырлы. Өкінішке қарай, сананы тұрмыс билеген мына заманда кейбір адамдар отбасылық, туысқандық, адамгершілік құндылықтарды ақшамен өлшейді. Материалдық көзқарас моральдан жоғары тұрса, қоғамда мейірімділік азаяды. Қоғам қатыгездене бастайды. Адамдардың бір-біріне деген жанашырлығы мен қамқорлығы азая бастайды. Ол қоғамда жамандықтың түрлері көрініс табады. Біз осындай нарық заманында адамдар арасындағы мейірімділік пен қайырымдылықты көбірек насихаттауымыз керек. Имандылық бәрінен жоғары тұратын құндылық. Алла Тағала Құранда Фусилат сүресінің 34-ші аятында былай дейді. Жақсылық пен жамандық тең болмайды. Жамандықты жақсы ісің мен жолға сал. Сонда ғана сен мен дұшпандығы бар адам өзінің сырлас досындай болып кетеді деген. Бұл аят адамзат баласын жамандықты жақсылыққа айналдыруға үндейді. Жамандықты жақсылыққа ауыстыру дегеніміз не? Әрине, жамандық істеген адамға жамандықпен жауап қайтару оңай. Ал жамандыққа жақсылықпен жауап беру нағыз мұсылманның қолынан келетін іс. Мұндайда халқымыз жақсылыққа жақсылық әр адамның ісі, жамандыққа жақсылық ер адамның ісі демей ме? Тас пен ұрғанды ас пен ұр деген нақыл сөздер бар. Келеңсіз сәттерде ашуды баса білу, әр істе ұстамды болу, жамандықты көркем мінез арқылы жақсылыққа ауыстыру адамның екі дүниеде де дәрежесін арттырып,
жетістікке жетуіне септігін тигізеді. Біреу сізге негізсіз қатты тіл тигізіп жатса, сіз осы сәтте қандай жағдайда болуыңыз керек? Әрине, ең біріншіден ұстамдылық қажет. Өзіңізді сол кісінің дәрежесіне түсірмей, яғни оған қарсы ашу көтермей, қатты ызаланып тұрсаңыз да өзіңізді ұстай алдыңыз. Демек, бұл сіздің бойыңызда тақуалықтың сипаты көрініс таба бастады деп айтуға болады. Адамның осындай келеңсіз сәттерде ашуын басуы үлкен олжа. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам өсиеттерінің бірінде кім кішіпейілділік көрсетсе, Алла оның мәртебесін өсіреді дейді. Ал тәкаппарлық құрдымға алып баратын үлкен дерт. Шайтанның Алланың рахметінен айырылып қолуына себеп болған да осы тәкаппарлығы, өр көкіректігі. Мұсылманға тән жақсы қасиеттердің бірі ол сабырлық. Ақиқатында Алла Тағала адам баласы өзіне бойсынғаннан кейін біреуге қайғы жіберіп, ал біреуге мол нығмет беру арқылы имандарының қаншалықты шынайы екенін сынайды. Ал кім осы сынаққа сабырлық танытқан болса, бұл оның иманының шынайы екеніне дәлел. Керісінше, кімде кім сабырлық таныта алмай, күпірлікке бой алдырса, иманының кемшін екендігін білдіреді. Жалпы, Құран кәрімде харф деген сөз кездеседі. Ол бір нәрсенің шеті, яғни тұрақсыз дегенді білдіреді. Демек, иманы тұрақсыз болған адам бір жақсылық келсе қуанып, иманды болғанға не жетсін, онда Алланың берекесі бар, дейді. Ал егер бір қиындық қатап болса, күпірлік танытып, тұрақсыздыққа бой алдырады. Оның сабырсыз болуының себебі Құран кәрімде келгендей құлшылыққа немқұрайлы қарауынан. Егер осы өмірде тартқан азабыңызға сабыр қылып, Аллаға ризашылық танытсаңыз, ақиретте үлкен олжаға кенелеріңіз анық. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам мұсылманның қандай да бір ісі таңғаларлық. Қандай іс болмасын, ол өзіне жақсылық деп біледі. Егер оған бір жақсылық жетсе, ол Аллаға шүкіршілік айтады. Сол шүкір айтқаны үшін оған Алладан жақсылық болады. Ал егер оған бір қиындық жетсе, сабыр етеді. Сол сабыр еткен үшін оған Алладан жақсылық болады деген. Демек, адам баласы әрбір ісі үшін Алла тарапынан ахиретпен қатар осы дүниеде де лайықты бағасын алады екен. Жалпы мұсылманның тұрақтылығының белгісі қиындыққа сабыр ету және жақсылыққа шүкірлік таныту. Осы екі сипат иманның толықтығына негіз бола алады. Ендеше, Жаббар иеміз әр қайсымызға иманымыздың толық құлшылығымыздың бүтін болуын нәсіп еткей. Құрметті жамағат, Алла Тағала баршамызды өзіне шынайы құл, пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға лайықты үмбет болуды нәсіп еткей. Амин.